Малды өзімізді жақсы көреміз, қазақ тенді мал жақсы көреді. Малдың мыңыраған даусын естіп, сиырдың мыңыраған даусын естіп тұрсақ, сондай сергек, мына көк жерде, биік тауларда жүрсек, сондай сергек жақсы боламыз ғой. Жайлау ең жақсы көретін жер дегеніміз, алтыншы айда шықсаң, көк бомбы көп тұрады. Көк жасыл болады, суы тұнық болып тұрады. Сондай жақсы болады, сондай жайлаудың ең жақсы жері сол. 我叫伊尔加纳提诺科德，是伊犁哈萨克自治州昭苏县的一个母面的孩子。我在读伊犁师范大学，正是大三的学生。 很多朋友都给我说过，舞蹈这个专业，不适合让我去跳。每次他们都给我说，这应该是女生去干的事儿。虽然说草原是如此美，我特别喜欢，但是。 随着时代的变化，我有我自己的想法。也许母系生活是属于我爷爷奶奶那个时代的人，新时代的我应该有我自己的想法和我未来的梦想。追求这个专业是因为我想把我们的传统文化能传播到很多地方。 Кейіндеп-кейіндеп, бірілден-кейіндеп, әнер-мінерден, сақанадан көрініп, бейлеп, сөйттіргенім көргенде қатты қуан менің ол түрездегі айтқанымын бәрі бекер екен менің. Ойымның қысқалығы. 一开始我的想法只跳我本民族的舞蹈, 但是我来到了大学以后, 老师和同学们的帮助下, 我学到了各个民族的舞蹈. Сақанадан бірінші реті көргенгеді, сонда қатты қуан. Не дәрімді білмей кеттім ой сонда, мен өзімін не дәрімді білмей. Шіркін омынан не деген жақсы өп көтедік, бейдегі көзімі жастап жүрген жерім ол сонда. Қуанышқа қойын толып кеткенде, сақанадан көр. Кемпірімі де қалған балыра да айтым, ой мен екен, оны өкшені баларым, ән екен, ағыларым, бейде барамын, өксендерден тартым бай бұдан кейін. Мектепі барыңдар, оқыңдар, сондай кәсіп үйренесің, би үйренесің. 我跳舞的时候，脑海里我能感受到冬不拉和霍格的音，每次听到那种音乐的旋律，我能感受到我在草原上就是一个飞驰的小鹰。草原和牧区生活是一个非常非常好的一个环境，因为每次我能回家的话，我能感受到大自然的美丽。 көбіде қалың болған малда көп болып кеткен. Бір қораның өзінде 200-300-ден жоғары қой бағамыз. Бірақ кейінде бұл мал көбейіп, шөп тұяқ кесті болып, жер тақырланып. Оның кейін барып малдық шамдар жерді жымбы қойландырып, торлап, соның кейін барып жердің шөбін қайта жетілдірдік. Міне қазір бұрынғы қарай салыстырғанда малдық шамды болды, жеріміздің шығуы шөбі сондай жақсы болды. Erhana's grandfather says he feels really comfortable in the old village, and he hopes to savor it as long as it lasts. The Kazakhs are known for living on horseback, but today, more young people are leaving the grassland for the cities.